Ol maydanda jürüp, ölümnің жүзін романтикамен жапты. Соғыстан кейінгі жас ақындар оның поэтикалық үрдісін өнеге тұтты. Оның поэзиясы қазақ өлеңінің жаңа бір кезеңінің қадір-қасиетін жарқыратып көрсетті. Оның өлеңдерінде соғыс тудырған жаны адамның рухани дидары көрінді. Армағай, біз қан майданды басынан кешіп, оқ пен оттың арасынан өлең тауып, зұлымдықтың өзінен ізгілік іздеген, кесепаттың өзін жақсылықпен жеңген Қасым Аманжолов жайлы. Оның ең үздік шығармаларының бірі Абдолла поэмасы туралы әңгіме өрбітеміз. Бұл дастан талантты жас ақын Абдолла Жұмағалиевтің майдандағы ерлігіне арналған. Ол 1943 жылы 26 жасында жау оғынан қаза табады. Ақынға майданда мерт болған досының өлімі қатты әсер етеді. Сөйтіп ақын шығармашылығының шыңы қазақ поэзиясының айтулы туындысы ақын өлімі туралы аңыз, яғни Абдолла поэмасы дүниеге келеді. Поэма Социалистік Қазақстан, қазіргі Егемен Қазақстан газетінің 22 мамырындағы 102 санында жарық көреді. Бұл 1944 жылы еді. Абдолла аяулы досқа деген махаббат, өкініш сезімі, ақынның жан азасы мен тебіренісі, екінші дүниежүзілік соғысқа әрі поэзия, әрі философия тұрғысынан қарауға мүмкіндік берген поэма. Алғаш Ғабит Мүсірепов майданнан соққан «Жаңа леп» атты мақаласында қазақ әдебиетінде Қасымның ағасы да бар, інісі де бар, құрдасы да бар. Солардың ішінен отан соғысының тақырыбында жазамын деушілердің бәріне де Абдолла жаңа бір қырқаны меңзеді. Жаңа тақырыпты жақсылап жазайық дейді. Қасымның ең бір жете ұғынатын жақсы ойы осында. Қасым поэмасын жете ұғынғын келсе, мұнда көп нәрсенің дұрыс бейнесі көрсетілген. Сонымен бірге сол бейнелерді қалай көрсету керектігінде анықтап кетеді деп баға берген. Поэманың кейіпкері қанды қырғыннан қаймыққан ез емес, отпен суға ойланбастан қойып кететін көзсізді емес, адамдық бақыттың әрбір қас-қағым сәтін қадірлей білетін ойлы, парасатты, сезімтал жауынгер. Оның мойнында өмір алдындағы рухани жауапкершілігі бар. Ақын еш уақытта нәзік сезімнен қол үзіп көрген емес. Кек қазандай қайнаған осы дастанның өзінде нәзік сыры мол. Қара толқын орман шашын жұлды талдап сүнәраттар деп бейнелеуде орман тартқан зардап бір көрінсе де жау шашынан сүйреген махаббатты да еске түсіріп, жанды тітіркендіреді. Ақын ойшыл орманды ақырын ғана сырнай тартып, сыр шерткен ну қарағайды сүйеді. Сол қарағай сатыр-сұтыр жанып жатыр. Бұл от ақынның қаһарманның қоса жалмағалы келеді. Кейіпкер автоматты ең соңғы рет атып, оғы бітіп тына қалады. Осыдан кейін лажы таусылған ер ұлан жау қолына түскенше өртке орануды ойлайды. Өрт көзіне қызыл жасыл киінген қыз болып та елестейді. Отқа омырауын ашып, жауына естіртіп сүйген әні қарғамауды айтады. Соғыс туралы жыр көп, оның зардабын да салдарын да жырға қосқан ақын қазақта жетерлік. Әсіресе балалығы соғыс уақытына тап келген Мұқағали, Қадыр, Тұманбай, Жұмекен, Өтежан сияқты ақындарымыз соғысты поэзиясының ажырамас тақырып етті. Ал Қасым нақ майдандағы жауынгердің ерлік психологиясын жазды. Сол арқылы ақын өзін де өзгелерді де қайрады. Тұтасқандай жер мен аспан, соқты ұйтқып оқ бораны, қан кілкіте қара тастан түткіледі кең даланы, қара толқын орман шашын, жолды талдап снарядтар, мәңгі мекен көл жағасын тастап суға сүңгіді жар, ұмтылды жау оңдап жүздеп, қойтарам деп ердің сағын, тұтқын етіп аламыз деп айқарашып оқ құшағын, ал алмайсың деді ер ұлан, алмай қойман деді жауы, қысты келіп жан жағынан темір торлы, жау құрсауы, сілкіндіре жер өзегін, жарып шыққан отты селдей, бет қаратпай өрте білебі, оқ орағын орай сермей, соғып жерге жау жүрегін,
төңкерілтіп төңірегін бұрсанды кеп батыр олан автоматтан түтетіп оқ жау тобына лақтырылған жермен көктің көріндей боп қанжарына қарақшының қарсы тосып өз кеудесін қорғады жер батыр ұлын жаралана жиып есін ала қойман деді дұшпан ала алмайсың деді ер ұлан қайсарлықпен шыққан даңқы келе жатты ауыр танкі лақтырылған бір шумақ от жібер дөртеп жау танкісін ол темірден алды тартып адамзаттың өнер күшін ыза боп жау жіберді өрт кідірді ер оқ таусылып автоматы ең соңғы рет алды демін тыңды сұлық алтын туын бостандықтың бір килодай қорғасынға күліп тұрып сатқан сұмға мен бекеммін болар тұтқын серпі бойын сілкіп бойын тұрды атып қара дөртке қалды қатып салып зейін таңға жайып бір суретке қызыл жасыл киінген өрт көрінді оған боп қыз ойнақ толқып торғын жайнап букет тым сиқырлы билеп ойнап ашып отқа омырауын естісін деп қырсық жауым айтты ол шырқап өрт ішінде сүйген әні қарғамауын қайсар батыр от күйінген күш қайратын тіске жиып жаңа қақшыл ер жүзінен жалын тілі тұрды сүйіп шұғыла шалған кешкі бұлттай толқын шашта оттар ойнап өрт топанын кешіп таптай жалғыз өзі тұрды бойлап тұрды ұқсап тұрды кейде от ұстаған прометейге қара түнгі қанатындай алыстағы нажағайдың жарқ жұрқ етті жүзінде айбын атылғандай ішінде жай жан күнінің нұр шапағы күлкі ойнады келбетінде сәл шытынап ай қабағы ең соңғы рет келді тілге жау жанында сен сүйкімді кел берелім күйіңді шерт менің адал жүрегімді жел туған жерге алып жет қош бол енді туған елім кетті де бір қарыздар жан бұл емес ет көксегенім бұл емес ет арман арман осақ болды келген қолдан осақ болдау әттең шіркін сен бөгелме ұлы жолдан туған халқым туған жұртым сенің ашу арыстаның сілкуші еді жер мен көкті ту сыртынан сығып жанын алшы жаудан алшы кекті жасашы той бәлкім сонда еске алып бұл бөбегіңді бір азамат өз ортаңда оқыр менің өлеңімді қош бол енді туған елім кеттім кеттім боп қарыздар жоғал жауым кел берелім қош бол достар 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 о дүние деген даусы от ішінде сәл тұншығып өмір ақтық музыкасы басталды да қалды тынып қағып алып сол бір күйді жалғастыра көкте жырлап өрт үстінде көк түтінді құстар байғыз жүр шырылдап айтты да ол соңғы сөзін аударды бір отты көзін жанарымен шырқ үйіріп жер мен көкті алды жиып сол бір көздің аясына кеткенде ет дүние сыйып күй көңілді жаз бейнелі алтын өмір мың құлпырып көз алдында жардай күліп қасақана алды тұрып Қасым Аманжолов деген кітапшасында әдебиеттанушы ғалым Бекен Ыбрайым оның қазақша жазған жырлар ғана емес орыс тілінде жазған өлеңдері де әдебиетіміздің классикалық үлгілерінің қатарына еркін кіретінін айтады отанға қатер төніп жау жан тәніңді жаншып таптап өтпекке жанталасқанда екі ақ таңдау бар бірі көну жеңілу екіншісі бағыздан бері ұлжымай келе жатқан серт қанға қан жанға жан ата жаумен арпалысқан айбынды ұланды ұлы ететін жау жүрек батыр ететін оның отанға деген махаббаты елін жерін тебірене сүйген адам ғана батырға айналады екен күллі әлемнің ашу кегі орнына менің кеудеме кеп жау жолына атам сені бомба бол да атыл жүрек осы толғаныстың өзінде тас түйін бекінген халықтың қорғаны бар ол ештеңеден тайсалар емес отанға деген сүйіспеншілікті ештеңемен айырбастауға болмайды ол махаббат ештеңемен өлшенбейді махаббатпен ашынудан серпіліп туған сұрапыл жігер қайратты кеудесіне лық толтырған жалынды жастың өршіл толғанысында қаншама астарлы сурет кестелі келісім бар ол өлімнің өзін әлем әдебиетінде сирек кездесетін романтикалық әрі философиялық категория пафосқа айналдырып асқақтата жырлаған соғыс уақытында Қасым Аманжолов қаламынан туған кез келген шығарма осындай асқақ романтикаға толы болды әбіш кекілбайұлы қасым феномені туралы толғанғанда былай дейді асылы
Ақын таланты басынан өткен бір ғана сәттік әсерінен барша адамзаттың рухани тәжірибесінің қанша сыр, қанша қатпарын қопарып тастай алғанымен өлшенсе керек. Ақын тек сонда ғана өзінің жан сырымен күллі адамзаттың рухани тәжірибесін байыта алады. Өзінен кейінгілердің жүрек тұңғиығына бастар ұланғайыр жолды сонда ғана аша алады. Өткен соғыстағы отандастарымыздың ерліктері жайындағы ілгері кейінгі көп жазылған дастандардың ішінен ақын өлімі туралы аңыздың аспандап дара шығып, бір туар боп биікте қалып қойғанының сыры да сонда болса керек. Ақын өлімі туралы аңыз Қасым романтикасының шыңы. Оның кейіпкері не үшін жылдар өтінен аман өтіп келеді? Қанша уақыт өтсе де неге бұл шығарма ескірмейді? Өйткені бұл шығармада жүрек бар. Досының, батырдың қазасына қиналған жүрек. Сол досынан қалған аманатты туған елге жеткізем деген аңсары бар. Ол аманат ең алдымен ерлік аманаты. Жаудың ортасында жалғыз қалған Абдолланың бұғып қалмай, қасындағы серіктерінің кегі үшін қисапсыз жауға жалғыз ұмтылған ерлік. Бұл кездейсоқ батырлық емес. Мыңдаған өліктің арасында өлген болып жатса да оны кім байқайды? Бірақ ол ондай қулыққа бармайды. Жан қалтасында жалғыз түйір оқ қалған шайқасы. Өйткені жолдастарының кетіп бара жатқан кегі бар. Тыныш жатқан туған елге басып кірген фашистердің зұлымдығы бар. Абдолла соны өзіне серт еткен. Одан кейінгі аманат намыс. Сонша кескілескен жауынгерді тұтқынға алмақ болған жаудың пиғылын түсінген Абдолла сүйегім жау қолына түскенше отқа орансын деп ұмтылады. Сүйегінің өзі жау қолына түссе соны қорлық санап тұр. Бейне Кенесарының інісі Наурызбай сияқты найзамен шаншып көтерген жауына менің сүйегімнің өзін тірсектерін майысып әрең көтеріп тұрсыңдар. Осы тұрғанда мен сендерден бір найза бойы биік тұрмын деген қазақ батырына тән өрлік бар. Үшінші аманат ғылымды адам игілігінің жолына жұмсаңдар деген үндеу. Жақсылыққа шақыру. О бастағы адам болмысы жақсылық үшін жаралған еді ғой. Ғылымда адамзат игілігіне қызмет ету керек емес пе? Ендеше неге танкілер сонша адамды жаншып таптайды? Жау танкісін жарып жатып Абдолла соны ойлайды. Бұл жерден біз Қасымның үлкен гуманист екенін көреміз. Төртінші аманат Абдолланың өзі. Есімі Қасым майданда қаза тапқан досының өлімін соншалықты асқақ етіп жырлайды. Жау қолына түскісі келмеген Абдолла көзіне ару болып елестеген оттың құшағына рахаттана кіреді. Оның ойынша ешқандай қиналыс жоқ, өкініш жоқ. Өкініш Қасымда бар. Неге осындай ол өліп қалды деп налиды. Құстардың өзі Абдолла сынды батырдың қазасын шар тарапқа жария етуге ұшып бара жатады. Ал жел болса, оның күлін республика даласына шашады. Бұл екі құбылыстың да үлкен символдық мәні бар. Абдолланы үлгі етіп жатқан Қасым ғана емес, табиғатта болысып жатыр. Абдолла кім? Туған жеріне екеуі сол сәтте бір ұғымға айналады. Шын досының осындай болмысына ақын шырылдайды. Келер ұрпақтың неше буыны келсе де Абдолла есімін ұмытпайтындай, Қасым поэмасын ұлықтайтындай, алтын туылы ару таңның жаралғандай шапағынан, жүрегіндей сұлу жардың от қанатты ақын ұлан, жан еді бір жатқан жұмбақ, сол бір жұмбақ шешілденді, қайғы отында қайрат шыңдап, сүр еске есіл ерді. Аты оның еді Абдолла, алшы жаттап балғын бөбек, алтын қалам алшы қолға ағаң оқсап жасшы өлең. Тіпті оның өлеңдері де аманат. Жалпы бұл поэманы тек ерлік туралы деп ұғуға болмайды. Бұл ұлы достық туралы жыр. Егер мына дүниеде досын біреу құрметтесе, Қасымдай құрметтесін. Досы үшін жаны ауырса, Қасымдай ауырсын.
dost kazasını ökünse tağı Qasımdı ülge etsin. Öleңді осыншалықты нәзік меңгерген Қасым Абдолланың жанын керемет түсінеді. Оның өлім алдындағы жан арпалысы ойын қалай ғажап жазады. Абдолланың образы романтикалық бейне ғана емес, ол бәріміздің аңсарымыз. Абдолладай ер болуда, Абдолладай дос табуда аңсар. Бекен Ыбрайымов екінші дүниежүзілік соғыстың сипатын Адам қасіретін терең толғаған ақын өлімі туралы аңыз қазақ жырында ғана емес, жаһан поэзиясындағы жауһар туындылардың бірі деп қорытынды жасапты. Сөз жоқ, тура солай. Адамдар өледі, бірақ олар туралы естеліктер біздің жадымызды жаңғыртып, үнемі марқұмдар туралы ойларға жетелейді. Ол ой ақын өлімі туралы аңыз сияқты өнегелі ой болу керек. Өлеңнің сырын түсінетін, ақынның бағасын білетін қадірлі көрермен. Абдолланы ұмытпаңыз. Қасым аманатына адал болайық. Келесі кездескенше.